Барлықтарыңызға сәлем, қалдарыңыз қалай? Love Anketa бүгін бағдарламасында мен Аружанның қызы қонақтамын. Шақырғандарыңызға рахмет. Аружан, қош келдің. Рахмет. Бағдарламаны бастамас бұрын сені ережелермен таныстырып өтейін. Бірінші ереже – тек шындықты жазу. Екінші – анкетаны парақтан жыртпау. Үшінші – дәптерді кірлетпеу. Төртінші – басқа бір өткін оқымау. Хорошо. Дайынсың ба? Иә, дайым. Ендеше алдыңғы қонақ саған сұрақ қойған болатын. Ең соңында сұрақ деп тұрады, соны оқысаң. Иә, көрдім. Өзіңнің армандарың үшін қандай әрекет жасап жатырсың? Қазір мақсатқа арман демей қойын, мақсаттарым былайынан тұр, соларға прямо ең біріншіден қаражат. Қаражаттың барлығын салып жатырмын. Ол ең біріншіден үйдің ремонты. Бүкіл қаражатты еңбек етіп сол жаққа жұмсап жатырмын. Және де сол қонақ саған тілек жазған болатын. Блокноттың ішінде сол тілекті оқысаң. Досым, саған тілерім, армандарыңнан ешқашан бас тартпа, өзіңе сен, себебі алға көтеретін, ешқашан тастамайтын, тек сен ғана қолынан келеді. Рахмет, сенімдімін алға қаласа. Бірінші сұрақ, аты жөнің. Толық аты жөнім, Батырбекова Аружан, Аружан қызы. Бір деп бастап кетесің ба? Екінші сұрақ, туған күнің мен жылың? Туған күнім 1-ші тамыз, 2002 жылғымын. 01. Үшінші сұрақ, жұлдызнамаң? Жұлдызнама менде арыстан. Арыстан. Төртінші сұрақ, хоббиің? Менде хобби негізінде көбінесе мотивацияға. Мотивационды видеолар көргенді ұнатам. Қолым босай қалса, кітап оқыған жақсы көрем. Кітап оқу деп қысқаша жазайын. Келесі сұрақ, сүйікті тағамын қандай? Сүйікті тағамын менде негізі қатты бетіп тамақтарды талғап жейтін адам емес, бірақ көбінесе суптар жақсы көрем. Суп. Алтыншы сұрақ, қандай түс ұнайды? Қандай түс? Негізінде қара ұнайды. Ой, қара, только қара, бірақ қазіргі таңда ашық түстерге ауысып жүрмін. Қара деп жазайын. Келесі сұрақ, жақсы көретін фильмің? Фильмінде соңғы көрген «Птичий короб». Өте фантастикаға да жақын, күшті сондай кино. Сегізінші сұрақ, сүйікті әншін кім? Сүйікті әнші, мен негізі өлең тыңдамаймын. Әнші. Қазақстандықтан, иә? Әлемдік қазақстандық бәрібір. Қазақтардан айтайын. 91 өлеңдерін айт. Ба, қатты сүйіп тыңдаймын деп айтпаймын. Әрбір шыққан өлеңдер хит болғаннан кейін көбінесе құлақта жатталып қалады. Келесі, жақсы көретін кітабың? Кітап. Мен соңғы кітап оқыдым, Вавилондағы ең бай адам. Мотивационды, ақшаны қалай жинау керек, сол бойынша ең бай адам. Оныншы сұрақ, достарың көп пе? Иә, шүкір, Аллаға шүкір, дос жағынан өте көп. Мектеп кезінен бастап, осы уақытқа дейін достарым өте көп, әлі де шүкір, досқа дос қосылып жатыр. 11-ші сұрақ, жігітің бар ма? Жігітім жоқ. Жоқ. Алғашқы махаббатың кім? Алғашқы махаббат осы деген бар ғой. Негізінде кішкентай кезімде ондай алғашқы махаббат деген болмапты, бірақтан бір Марлен деген бір бала шығар. Может. Мектеп кезінде? Иә, мектеп кезінде бір екінші класымда сол болған жасылайын. Бірақ бір махаббат болған жоқ. 14-ші сұрақ, алғаш рет қашан сүйістің? Так, сүйіскен жоқпын, так деп. Жақ, сүйіскен жоқпын. Ондай болған жоқ. Да жақын бәрі жоқ болды. 15-ші, махаббат үшін қандай қадамға бардың, немесе барар едің?
махаббат үшін қыз баласы негізінде ер адамды сыйлап, көңілінен шығып, сол кісінің қалайтайын айтқанымен жүріп, бірге поддержкасын берсе, мен ойлаймын сол қадам деп. Ал өзім әлі барған жоқпын, сол себептен әлі барған жоқпын. Бірақ менің ойым сол, алдағы уақытта берсе. Өте дұрыс. 16-шы сұрақ, қиялыңдағы жігіттің бейнесі қандай? Ой, қыздар деген кетеді ғой қазір, анау-мынау деп. Бірақ та ең бірінші иманды болса екен. Иманды адам, ол ақылды да бола алады, қыз баласын сыйлай да алады, оның отбасын, ата-анасын құрметтейді деген сияқты. Иманды, одан кейін алға қойған жоспары бар, болашаққа жарқын, айқын көзбен қарайтын адам болса, ең бастысы, екеуміздің бір ойымыз, түйсігіміз бір жерден шығып тұрса, деп всегда поддержкада болса, солай ойлаймын өзім. Ал сырт келбет жағынан? Иманды деп жазайын. Сырт келбет жағынан, мен бойым кішкентай, бой ұзын. Бой ұзын. Бұл, наверное, сол. Келесі 17-ші сұрақ, ең жақын досым кім есімі? Ең жақын досым, негізінде мен де айтып отырмын, достар өте көп. Әр ортада әр түрлі достар өте көп, бірақ та ең жақын деп айтатын, нағыз поддержкада қиындықта болған кезде Наташа есімді қыз жазып қояйын. Наташа. Одан кейін өзімнің сүйікті құрбым Альбина деген қыз бар. Сосын сестренкам жазып қояйын. Аяулы. Нағыз мен поддержкада қиындықта да болсын, қуанышта да болсын бірге бітіп жүретін адамдар. Келесі бізде сүйікті цитатаң. Сүйікті цитата осыған дайындап келдім. Негізінде өте көп қой, негізі әртүрлі оқып жатамыз, бірақтан айтады ғой, басқалар ұйықтап жатқан кезде сен оқы дейді. Басқалар ойнап күліп жүрген кезде сен жұмыс істе дейді. Басқалар шашып әр жақ ақшасын сетіп жүргенде сен жина дейді бір нәрсеге. Ал басқалар енді армандап, енді бір нәрсені бастап жатқанда сен уже өз өміріңді сүр дейді. Сол негізі цитата ұнайды маған. Өз өміріңді сүр деп қысқаша жазып кетейін, иә. Өз өміріңді сүр, басқалар енді армандағанда. Енді арман құрғанда. 19-ші сұрақ, сүйікті кумирің кім? Негізі, кумир дегенде мұсылмандар үшін бізде кумир үлгі алатын кісі ол Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам пайғамбарымыз. Бірақтан енді қазір мамамды айтар едім, анашымды. Өте мықты кісі, қиындыққа бейдіп, сынып кететін адам емес, қиындыққа тай салмай, қаншама нәрсені бастан кешірді. Сол себептен біріншіден пайғамбарымыз. Ал екіншіден анашым. Одан кейін кім мақсатқа жетіп жатыр, армандарына жетіп жатыр, жетіске жеткен кісілердің барлығы, былайша айтқанда сол кісілердің берген советтерімен жүремін негізінде. Қадалып қалған көмек жоқ негізінде. 20-ші сұрақ. Өзіңе ұнайтын немесе ұнамайтын қасиеттерің бар ма, атап өтсең? Негізі айтады, адам өзінің ұнамайтын қасиетін айтпайды дейді, пеш қысын шығарып алады дейді. Бірақтан өзім ұнамайтын жыланқымын. Әр нәрсеге жылап қалам, бір нәрсе сөйлеп атып жылап қалам, сол негізі кішкене жою керек. Одан кейін ойымды жеткізе алмай қалам. Көп жерлерде не айтып тұрғанымды жеткізе алмай қалам. Үшіншіден көп сөйлеймін. Соның кішкене бітуі керек. Ал өзіме ұнайтын бауырмашылмын, адамдармен ашықпын, және де айта алар едім, жанашырмын. Әр адам жетістікке жетсе екен, әр адам өзінің арманын жасап алса екен, бүйтіп алса екен, сөйтіп алса екен деп жүремін негізінде. Келесі бізде наклейка жабыстыру керек. Өзінің толтырған жеріңе. Мына жақта наклейка бар ма? Иә, қалаған бір наклейканы таңдап ал. Мына жақта жүрек не тұр екен? Мындай, соны алайын. Жабыстырдым. Келесі 22 бізде естелікке сурет сал. Естелікке сурет сал, иә. Суретте мен
жұлдыз салдым. Яғни көрермендерге тілерім, әрқашанда жұлдыздарыңыз жанып, жүрсін жұмыстарыңызға тек қана сәттілік деген мақсатта. Жүрек ол махаббаттарыңыз мәңгі болсын, адамдарға деген махаббаттарыңыз таусылмасын. Және де үй, үй деген әрбір қазақ отбасыларына, әрбір отбасыларыңызға үйлеріңізден күннің шуағы кетпесін, отбасыларыңыз бақытты болыңыздар. Сонымен қатар үйлеріңіз шаттыққа толсын деген мағынада. Келесі бізде 23, ол келесі қонаққа сұрақ және тілек. 23, е? Соңына сұрақ деп жазасың да? Сол жерге сұрағыңды қойып кетесің. Сұрақ. Және блокнотқа өзің тілегіңді қалдырасың. Ең соңына қолымды қоя сал. Сұрақ қойдым. Сосын тілек жазып кетесің. Блокнотқа тілек жазасың. Блокнотқа, е? На блокнотың іші толып қалыпты кәдімгідей. Бақытты болыңыз. Сәттілік тілеймін. Күшті тілек жазып кеттім. Рахмет. Аружан осымен біздің бағдарламада соңына келіп жетті. Қонақ болып келгеніңе, сұрақтарға шынайы жауап бергеніңе көптен көп рахмет. Өзіңнің көрермендеріңе бір-екі ауыз жылы лебізің болса. Сіздерге де рахмет, шақырғандарыңызға елеп ескеріп, шынмен де бір ашық сұхбат болды деген ойдамын. Әрі қашанда күліп жүріңіздер, жастарыңыз ұзақ болсын, бақытты болыңыздар. Сау болыңыздар.